Қазір елімізде әрбір жетінші бала табан деформациясымен өмірге келіп жатыр. Бұл дертті емдемеу қаншалықты қауіпті? Бүгін осы сұрақтарды біз айдарымызда ортопед травматолог маманы Ануар Асқарұлымен талқылаймыз. Студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Табан деформацияларының жиі кездесетіні қайшысы? Аха, аяқтың жалпақ табан деформациясы біздің қарапайым халықта май табан деп аталатын патология. Яғни май табан жиі кездеседі? Иә, ортопедияда өте жиі кездесетін проблема. Бұл патология балаларда ғана емес, ересектерде де кездеседі. Аяқтың осындай деформациясымен артқы жіліншік бұлшық етінің сіңірі ладья сүйегіне жалғанады. Осы сіңірдің созылмалы функциясы бұзылуына байланысты ортаңғы доғамыз төмен түсіп, өкше сүйегі пронацияға кетеді. Ануар Асқарұлы, осындай сүйек деформация болған кезде адам қандай шағым айтады? Науқас аяқтың ауырысуына шағымданады, әсіресе аяқтың артқы бөліміне. Ұзақ тұрудан және физикалық жұмыстан аяқты тартады. Тез талып қалады, аяғы? Иә, одан басқа өкшен аяқтың артқы жағына көп нагрузка түскеннен кейін аяқтың артында шүйелдер пайда болады. Және де ортаңғы доғамыз төмен түскен жағдайда біздің кішкентай метатаржалды сүйектердің бастарының аймағына ауырсыну көбейеді. Ауырсыну сезімдері көбейеді, иә? Иә. Осының арқасында аяқтардың X-образдық деформация пайда болады. Ол X-образдық деформация арғарай жамбас жаққа көтеріледі. Жамбасымыз қисаяды, сегіз көзімізге нагрузка түсіп жамбасымыз... Сонда қарап тұрсаңыз, аяғыңыз X-тәрізі қисайып кеткен кезде, мынау сегіз көз жамбас сүйектерде бірыңғай қисайып, бір келкі проблемаларға, е? Иә, ауырымыз жоғары көтеріле береді белге қарай. Ал мынау ұлтарақтардың пайдасы қандай? Жеке ортопедиялық ұлтарақтар аяқтың жүктемесін дұрыс бөлуге көмектеседі. Арнайы біз табан материалдарды айтап шығатын болсақ, бұл жүрген кезде аяқтың өкшенің соққауын жұмсартады. Ааа, дұрыс-дұрыс, енді түсіндім. Қарап тұрсаңыздар, ұлтарақтың екінші сынары, мынау өкше сүйегінде ойық бар. Сонда сол басылып тұрған өкше сүйекке жеңілдік береді, ауырлық сезімін азайтады. Дұрыс қой, е? Иә, өте дұрыс айтасыз. Ал қазір Ануар Асқарұлы науқасының табанын көріп, диагностика жасайды. Науқас бірінші маған қарай жүреді. Келіңіз, аха. Сосын біз жаңағы айтыватқан жаңағы доғаның түсуін, өкшенің пронациясын и жаңағы бірінші бағыттың сыртқа... Саусақтың сыртқа бағытталғаны, е? Бағытталғаным тексереміз. Плантоскоп деген медициналық жабдыққа біз науқасты отырғызып, аяқты дұрыс орнатамыз. Сосын Хайдер меркасымен біз аяқтың ұзындығын өлшейміз. Арғарай, біздің стелькамызды аяққа бізге керекті жағдайда орнатамыз, дайындаймыз. Оны біз бүкіл диагностикін жасап біткеннен кейін, соның нәтижелеріне қарап, біз стельканы дайындаймыз. Жаңағы айтып шыққан бірінші саусақтардың ұштарының терілері қатты ауырады бізге плосковалюсная деформация болған кезде. Сол үшін бұл жерді босату үшін, ауырғанын басу үшін біз осылай метатаржальды валикті орнатамыз. Әр аяқтың жағдайына үлкендігіне қарап метатаржальды валикті орнатамыз. Бұл метатаржальды валик саусақтардың ауырғанын басады. Сосын біз ұлтарағымызды, жеке ұлтарағымызды жылтып, біздің лентамен науқасқа арнап стелканы шығарамыз. Ануар Асқарұлы, осы аталған, мысалы, жеке ұлтарақ деп жатырсыз ғой, ол қаншалықты қызмет жасайды? Бұл ұлтарақтың енді мерзімі бар деп айтуға болмайды. Егер біз ұлтарақты аптасына бір рет
салқын тряпкамен сүртетін болсақ, аптасына бір рет кептіріп қоятын болсақ, 2 жыл, 4-5 жылға дейін шыдап бере алады. Сонда бұл кісі осы ұлтарақпен көп жүре алады? Өте көп жүре алады, аяқтың ауырғанын сезбейді. Өйткені жаңағы атап шыққандай, біздің нагрузка түсетін жерлердің бәрінде жұмсақ шалар бар. Сол жастық шалар деп айтуға болады, аяқты шаршатпайды. Сүйектерге, яғни сүйектерге жеңілдік береді мынау үлкен жаңағы, не дедіңіз өзіңіз? Жастық шалар. Жастық шалар, осылар сүйекке жеңілдік беріп, адамның аяғы ұзақ жолдарға қабілетті болады, дұрыс қой? Дұрыс. Рахмет. Әнуар Асқарұлы, уақытыңызды бөліп, бізге пайдалы кеңес бергеніңізге көп-көп рахметімізді айтамыз. Шолпан ханым, ауырмаңыз, сырқамаңыз. Құрметті көрермен, осымен біздің айдарымыз аяқталды. Сау, саламат болыңыздар.